1925 жылы 16 ақпанда Қырғыз орталық атқару комитеті республика астанасын Орынбордан Ақмешіт қаласына көшіру туралы қаулы қабылдады. Сол жылы наурыз айының аяғында Қырғыз АКСР кеңестерінің 5-ші съезд делегаттары мен өкімет мүшелері Орынбордан жаңа Астана Ақмешітке жетті. 1925 жылы 19 сәуірде Ақмешіт қаласында өткен 5-ші жалпы қазақ съезінің кеңесі бұдан былай Киргиз атауын қазақ деп, Киргиз республикасын Қазақ республикасы, ал оның астанасы Ақмешітті Қызылорда деп атау туралы қаулы қабылдады. Жалпы сыр өңірі ол өркениеттер ордасы, бұл жерден астаналық қалалардың орындары жатыр. Ежелден бастайтын болсақ, ол Шірік-Рабат әйгілі, одан кейінгі осы орта ғасырлық Жанкент қаласы бар, Сығанақ қаласы, өзіміздің ең соңғы Ақмешіт астанамыз. Өркениет өзен жағасында қалыптасады. Біздің заманымызға дейін Ефрат өзенін ернеулеген Месопотамия, Ніл жағасындағы ежелгі Мысыр, Инд өзеніндегі Харап қауымдастығы, Қытай өркениетінің бесігі саналатын Хуанхэ, қазақ оны Сар өзен деп атайды. Әмудария қазынасы, Ескендір Зұлқарнайын заманынан сыр шертер Окс өркениеті, тізе берсең кете береді. Сырдарияның ұзына бойында ежелгі өркениет шаһарлардан кенде болмаған. Алысқа бармай-ақ мемлекеттіліктің 1000 жылдық дәстүрі қалыптасқан қазіргі Қызылорда жерінен қысқа қайырғанның өзінде бір емес 4 астанаға куә боласыз. Алғашқысы Шірік-Рабат. Шірік-Рабат қалашығы ежелгі сыр өңірінде сақтар дәуірінен сақталып келе жатқан ежелгі қалашық деп айтсақ болады. Бұл Шірік-Рабат қалашығы оңтүстік батысында Ресей елі, терістігінде Парсы елі және де оңтүстік шығысында Қытай елін жалғастырған Ұлы Жібек жолы бойында орналасқан үлкен бір қалашық. Қызылорданың Қармақшы ауданындағы Шірік-Рабат біздің заманымызға дейін 1-ші мыңжылдықта Апасиак тайпаларының астанасы болған. Осындағы археологиялық қазба жұмыстары кезінде бұл 2023 жыл еді. Қару-жарақ және басқа да мүлік мүкәммалымен жерленген сақ жауынгердің сүйегі шығыпты. Бұл ер адам Тәңірдің мейіріміне бөленген сақ жауынгері болған. Оған Шірік-Рабат сақ жауынгерінің бас жағынан табылған Парфян арами жазуымен жазылған Тер құдайының құдіреттілігімен асқақтаған деген жазуы бар қыш көнек дәлел ретінде айтып кетсек болады. Бұдан 1000 жыл бұрын өмір сүрген атақты араб саяхатшысы Ибн Хаукал «Жолдар мен мемлекеттер» кітабында оғыздардың басты қаласы Жанкент болды. Оны ирандықтар Наугерде, арабтар Әл-Харият, сарматтар Дахинау деп атаған деп жазады. 18 ғасырдың аяғында осы шығыстанушы ғалымдар бұл қаланы зерттей бастады, қызыға бастады. Енді әйгілі Стасов Владимир деген кісінің сөзін айта кетейік. Неге Жанкент біздің Помпей болмасқа деген. Жанкент қаласының қазіргі жұрты Қызылорданың Қазал ауданында жатыр. Бұл орта ғасырларда Мауреннахр жерін Еуропа, Индия, Иранмен жалғаған Ұлы Жібек жолының бір торап еді. 1000 жыл бұрын еуропалықтар Арал теңізінен сүзген ас тұзын осы Жанкент шаһарынан алдырған деседі. Енді бір қызық деректі айта кетейін. Осы 19 ғасырда Әбілқайыр ханның өзі, кіші жүздің ханы Әбілқайырдың өзі Ресей императорына хат жазады. Осы қаланы қайта қалпына келтіріп беруін сұрайды. Көрдіңіздер ме? Бұл енді анау ежелден басталған қаланың маңыздылығы соншалық кешегі қазақ хандығына дейін өз маңызын жоғалтпаған. Сығанақ атауына мән беретін болса, көне түркі тілінен аударғанда қорған қамал деген мағынаны білдіреді. Өзінің уақытында, яғни 10-18 ғасырларда саяси маңызы зор, стратегиялық маңызы зор, ірі сауда саттығы жақсы дамыған қалалардың бірі болады. Әңгіме осы күні Қызылорданың Жаңақорған ауданында Сұлбасы тұрған 11-12 ғасырларда Қаңлылар мен Қыпшақ хандығының, 13-14 ғасырларда Ақ Орданың, 15 ғасырда Әбілқайыр хандығының, сондай-ақ әуелі 1469-1511 жылдары, содан соң 1521-1598 жылдары, яғни 2 рет Қазақ хандығының астанасы болған әйгілі Сығанақ қаласы туралы.
2019 жылы қазба жұмыстары нәтижесінде алтын әшекейлі сығанақ ханшайымының мәйіті табылды. Мәйіттің төрінде алтын әшекейлі әйел жатса, оның төменгі бөлігінде 4 әйел жатады. 4 әйел еш әшекейсіз жатады. Зерттей келе ол сол сығанақ ханшайымының 4 қызметшісі деген болжам жасады археологтар. Сол уақыттағы наным-сеніммен, яғни ханшайым ол кезде исламдық канондармен жерленбеген, тәңірлік наным-сенімнің постулаттарымен жерленгендігін дәлелдеп отыр. Оның түп нұсқасы музейдің қорында сақтаулы. Өйткені қай жерден табылса, сол жердің мұражайына, музейіне өткізілсін деген арнайы заң шықты. Осыдан тұп-тура 100 жыл бұрын Қызылордада қазақ мемлекеттілігінің аса маңызды парақтары жазылғаны. Ол заман үшінде қазірде ерекше сүйінішті оқиға. 1920 жылы 26 тамыздағы РСФСР Халық комиссарлар кеңесі Қырғыз автономиялық кеңестік социалистік республикасын құру туралы жарлық қабылдады. Алайда Жетісу және Сырдария облыстары Қазақстан емес, Орта Азия халықтарын қамтыған Түркістан республикасының құрамында қалып қойған болатын. Сонымен Орынбор Астана болды, Қазақстан құрылды. Бірақ ылғи өзі мына оңтүстіктегі қазақ жерін қосып алсақ деген арманды ұмытқан жоқ. 24 жыл содан Түркістан өлкесін және Орта Азияны жалпы межелеуге бет алды да. Сол кезде біздің мына Орынбордағы біздің революциялық үкіметтің арман орындалатындай жағдайға келді. Сол науқанның нәтижесінде Түркістан республикасында қазақ жерлерін бөліп алып, Қазақстанға қосып алу мәселесі сонда шешілетін болды. Сол шешіліп те. 1924 жылға Қырғыз АКСР-ын ұлттық тұрғыда межелеу барысында жер түгенделіп, ел бірікті. Ендігі мәселе жаңа Астана сайлау. Орынбор қазақ ортасынан шалғайда жатқаны ескеріліп, сол кездегі ұлт қайраткерлері бас қаланы ауыстыру туралы қызу пікір алысып жатты. Ана газет беттерінде бұлар айтысты ғой. Сол кезде ақ жолыңыз, еңбекші қазағыңыз, советский степь орысшасы халыққа идеяны тарату үшін ресми түрде айтысқан. Пікірлескен. Сонда Сұлтанбек Қожанов өте белсенді еңбек етті. Ол айтады, Астананы Орынбордан Ақмешітке көшірейік дейді. Ол қаласы жоқтықтан көшіру қажеттік туындап отырған жоқ дейді. Қала табылады дейді. Бірақ қазақ көп ортаға барамыз дейді. Киіз үйі болса да қазақ көп ортада болу керек Астанада. Астана таңдауда кіндік қаланы Ресейдің орталығы мен Қазақстанның батыс және оңтүстігі, одан әрі Орта Азия республикаларымен байланыстыратын Орынбор-Ташкент темір жолы. Сондай-ақ суармалы егістіктің орталық ретінде болашағы бары дәлел ретінде ұсынылып, таңдау Ақмешітке түсті. Сөйтіп 1925 жылы 16 ақпанда Қырғыз орталық атқару комитеттің президиумы республика астанасын Орынбордан Ақмешіт қаласына көшіру туралы қаулы қабылдайды. Міне сол кезде біздің жаңағы Қожановтың айтатыны бар. Енді мына Жетісу және Сырдария облыстарын Қазақстанға қосу арқылы біз Қазақ республикасын ұлттық республика етіп жасауға енді кірісеміз. Сонымен өзі Сталинге қатысып тұрды. Бірнеше қатысады. Осы менің межелеудің мәселесі жөнінде сонда жазғандарында бар. Мына қалай қарасаңыз да Қазақ республикасында дейді сол кездегі Орынборда құрылған 56% орыстар дейді. 44% қазақтар дейді. Шынында Орынбор шетте. Қазақ Бұқарасы мына жақта. Сондықтан жанды жұмыс жүргізу үшін Астананы қазақтың ортасына апару керек деген мәселені бәрі қолдады. Астананы Ақмешітке көшіру жұмыстарына қатысты жиын Сұлтанбек Қожановтың басшылығымен 1924 жылы 16 қарашада өтеді. Ең алдымен осы жиналыстың шешімімен бұл жерлердегі үйлердің жайы, жалпы көшелердің жайы, келген үкімет делегациясын орналастыратын үйлер қалай болады, міне осындай мәселелермен айналысатын комиссия құрылып, оның төрағасы ол Аспандияр Кенжин жіберіледі. Батыстан шыққан алаш қайраткерлерінің бірі. Оның орынбасары болып Мұхамеджан Тынышбаев тағайындалады. Сөйтіп оларға 200 000 рубль ақша бөлінеді бюджеттен, сонымен Қызылордаға келіп, Қызылордадан жалпы зерттейді. Ол кезде 1920 жылғы санақ бойынша қаладағы жан саны 9993 адам, 941 үй болған. Оның 126-сы коммуналдық. Жергілікті жұрт сауда істеп, зауыт фабрикаларда еңбек етеді. Суды құдықтан тасып ішеді. Барлық телефон желісі 12 абоненттен ғана тұрады. Қалада 3 монша, 1 клуб, 1 кітапхана, 15 кереуетті жалғыз аурухана бар. Бүкіл халыққа 2 дәрігер қызмет көрсететін. Осындай жағдайға қарамастан комиссия көшіп келетін 83 мемлекеттік мекемені, ондағы 1300 қызметкерді бала шағасымен бірге орналастыруға міндеттеледі. Мінекей осы
Кенженің жасаған жоспары мына жерде тұрған Ақмешіт бекінісі, ең алғашқы осы бекіністен жан-жаққа көшелер тарайды. Кезінде жаңа Карл Маркс, Энгельс көшелер деп аталған, осылардың барлығын алғашқы жоспар жасалады. Сарқырама каналы, осы Сарқырама каналында бас жоспар жасаған сол Мұхамеджан Тынышбаев екен. Қазір ол Сарқырама канал әлі де қаланы суландырып тұр. Осы арада бұрын ешкім мән бермеген, ал бүгін мақтанышпен баяндалуы тиіс бір жайтты тілге тиек етсек. Қызылорда қазақтың ең алғашқы салған астанасы дейді ғой. Қазақтардың өзінің салған астанасы, өзінің бас жоспары жасалып, сол кірпіш зауыттарда кірпіштер басылып, ең алғашқы архитекторлар қазақтар болған. 1925 жылы наурыз айының аяғында Қырғыз АКСР кеңестерінің 5-ші съезд делегаттары мен өкімет мүшелері мінген пойыз Орынбордан республиканың жаңа астанасы Ақмешітке жетеді. Олардың құрметіне үлкен жиын өтеді. Қала жастарының атынан болашақ әйгілі ақын Әбділда Тәжібаев сөз сөйлепті. 1925 жылы 15 сәуірде Ақмешітте Қырғыз АКСР кеңестерінің 5-ші съезі салтанатты түрде ашылды. Мына 2004-2005 жылдары бұзылып кетті. Орталық атқару комитетінің сол кезде үлкен ғимараты, соның залында болды съезд. Дәл қазір біз Қызылорда қаласындағы Әйтеке би көшесінің бойында, Қорқыт ата кешеніне жақын жердегі саябақта тұрмыз. Бұл жерде 1925-29 жылдары Қызылорда қазақ АКСР-ның астанасы болған уақытта қазақ орталық атқару комитетінің ғимараты болған. Бұл жерде енді қызықты мәліметтер бар. 1925 жылы ең алғашқы осы қазақ орталық атқару комитетінің мүшелері келген кезде қазақтың алғашқы үкіметі патшалық Ресейдің кезінде жүйкесі ауырған адамдардың ауруханасының ғимаратында орналасты. Мен бұның ішіне қонуға оншалықты құлқым жоқ деп, сол кезде Қажымұқанның бала құсап үрейленгені туралы Сәбит Мұқан сонда бір әзілдеп, бір естеліктер айтады. Сонымен қазақ тарихындағы аса маңызды оқиға әйгілі 5-ші съезд басталып та кетеді. 17 мәселе қаралған. Оның ішінде енді экономикалық мәселелер көпшілігі. Ал жағы қазақ деген тарихи атауымыз қалпына келтірейік деген съездің күн тәртібінде жоқ. Және Ақмешітті Қызылордаға өзгертейік деген де мәселе қойылмаған. Ол аяқ астынан болған идея. Әрине пісіп жүр ғой, ойларында, көкіректерінде. Соңғы күндердің бірінде, соңғы аяқтыларға бір күн қалғанда, сол қазақ қайраткерлері бір үйге түскі асқа жиналып отырады ғой енді. Сұлтанбек бар, Қоңырқожа Қожықов бар. Бұл енді маған ерте заманнан белгілі, Дінмұхамед Әділов деген жігіттің алғашқы театрдың директорының несімен мен көбірек шолданғам. Сонда соның Оғыпудың тергеушісі берген жауабынан білем. Сонда дейді, біз соңғы ең берген Табынбаевтың үйінде жиналдық, сонда осында мәселе көтерілді. Осы мәселе көтерілгенде ат ойластыра бастадық, шынында атын өзгертейік. Сонда Қоңырқожа Қожықов ұсыныс айтты. Қызылорда болсын деді. Неге олай деп атайсың деген ол дәлелдеді дейді. Қоңырқожа Қожықов сол кісі идеяны сол айтты дейді. Қызыл деген сөз түріктерде алтын деген мағына береді. Ал ана жерде кейін комментарий жасағанда сәл басқалау жасайды, ана коммунистердің құлағына жақсын деп. Қызыл дейді қазіргі Совет үкіметінің, большевиктердің ең басты символы, түсі. Орда деген ол түркі термині. Екі жақта разы. Сол екеуі қосылып Қызылорда болды дейді. Ал олардың тереңінде баяқ алтын орданы аңсау жатыр ғой. Міне осылайша елшіл, мемлекетшіл қайраткерлердің шалт қимыл, ұтымды шешімімен қазақтың тарихи атауы қайтарылды. 1925 жылы 15 маусымда Мәскеуде Калининнің төрағалығымен бүкіл ресейлік орталық атқару комитеті 12-ші шақырылым президиумының отырысы өтеді. Президиумның төралқа мүшелерінің бірі қазақтың мемлекеттік қайраткері Санжар Асфендияров еді. Міне сол отырыста Қызылордадағы 5-ші жалпы қазақ съезінде қабылданған Киргиз Республикасының Қазақ Республикасы, ал Ақмешітті Қызылорда деп атау туралы шешім бүкіл одақ шеңберінде мойындалады. Қызылорда қазақ астанасы атанған соң-ақ тарихтың жаңа парағы ашылды. Бұл кезде қала халқының саны 22.577 адамға жеткен. 1925 жылы 45 орындық аурухана, 6 бөлмелі дәрігерлік амбулатория ашылып, 26 жылы қалалық электростанция іске қосылды. 18 адамның штатымен өрт сөндіру командасы жасақталады. Қазақтың алғашқы жер қыртысын зерттеу, мал дәрігерлік, бактериологиялық институттары іске кіріскен. Қызылордада республикалық еңбекші қазақ, қазіргі егемен Қазақстан, Советская степь, қазіргі Казахстанская правда сынды көптеген газет-журналдар шыға бастады. Осы алаш қайраткерлерінің шығармашылық бір жеке
былай тұғырлы тұлға ретінде көрінген жері, еңбек еткен жері осы Қызылорда. Қызылорда Астана болған жылдары. Осы кітаптардың бәрі сол кезде шыққан. Бірінші мемлекеттің астанасы келгеннен кейін архиві келеді, сосын несі келеді жаңағы, баспаханасы келеді. Сонда Казгосиздат деген баспахана келіп, бірінші орналасты. Оған 13 газет журналдары шығып тұрды. Мына кісілердің еңбектері жарыққа шықты. Астана Қызылордада Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Ильяс Жансүгіров, Жүсіпбек Аймауытов, Қошке Кемеңгерұлы, Мұхтар Әуезов сынды қазақ зиялылары қоғамдық саяси қызметін жалғастыра берді. Гүлнар Дулатова өзінің естелігінде 1926 жылдың жазында Қызылордаға көшіп келді. Біздің үй орналасқан көшенің аты Садовая деген көше деп аталып, осы Садовая көшесі қазіргі осы көше, қазір Әуелбек көшесі. Қызылордаға келгеннен кейін бізге қабырғалас екі үйді берді дейді. Бір жағында Ахмет Байтұрсынов тұрған, екінші жағында Міржақып Дулатовтың жанұясы өмір сүреді. Енді сол уақытта Міржақып Дулатовтың еңбегіне келетін болсақ, бұл кісі осы қазақтың журналистика саласын көтерді десек болады. Ең бірінші еңбекші қазақ газетінің редакторы болды осы жерде Қызылорда қаласында. Ал Ахмет Байтұрсынов сол уақытта білім саласына үлесін қосты. Яғни оқу құралдарының көпшілігі осы Қызылорда қаласында басылып шықты. 1925 жылы осы біздің жаңа астанамыз Ақмешітке халық ағарту институты көшіп келеді. Сол халық ағарту институтының құжаттарында сол институтта дәріс берген қоғам қайраткерлерімізге сабақ бөлу туралы хаттамалар сақталған. Мына жерде қарап кетсек, қазақ тілінен 6 сағат Ахмет Байтұрсыновқа, орыс тілінен 6 сағат Сәбит Мұқановқа, Темірбек Жүргенов, қазақ әдебиетінен 3 сағат Шонанов, еңбек сабағынан сабақ бөлінген. Сол жылы Сәкен Сейфуллин осы халық ағарту институтында ректор лауазымын атқарады. Қызылорда ел астанасы болып тұрған жылдары мұнда айтулы 3 тарихи оқиға болған. Біріншісі 1926 жылы қазақ әйелдерінің кеңесі қалың малға тыйым салу туралы жиын өткізеді. Мына бір жалғыз тарихи сурет сонда түсіріліпті. Сол кездерде міне Есбасараның, қазір мен сізге айтайын. Міне ауылдағы әйелдер арасындағы жұмыс туралы организатордың жаднамасы. Кодекс қой бұланша айтқан. Әйелдердің мүддесін қорғап жүрген міне осы. Кіндік қала Қызылордада өткен екінші үлкен оқиға 1925 жылы Қазақстанның 5 жылдығы тойланыпты. Біз сол тойда түсірілген тарихи құнды таспаларды Қазақстан Республикасының орталық мемлекеттік кино фотоқұжаттар мен дыбыс жазбалар архивінен таптық. Міне, барын киіп, бақанын ұстап тойға келген қазақтар. Күрес, аламан бәйге. Міне, Қазақ АКСР орталық атқару комитетінің төрағасы Жалау Мыңбаев жұрт алдында сөйлеп тұр. Ал мына бір өңді Қазақ АКСР халық комиссарлар кеңесінің төрағасы Нығымет Нұрмақов. Еңлік, атыңа қанығым құрбым. Мен де сізді көрмесем де білушем. Бәсе, еркек десем ептісің, бала десем бейдейсің. Аты сойарақ, малын адал екен. Еңлікке кеп кездестірген мына қодыған еткен құқ деді. Көргенмен мен де ризамын, батырым. Бір 1925 жылы сәуірде Қызылордада өткен 5-ші жалпы қазақ съезінде қазақтың ұлттық театрын құру жеделдетілсін деген шешім шығады. Бірақ қаулы қабылданғанмен дайын тұрған кадр жоқ. Сондықтан сол жылдың қазан-қараша айларында еңбекші қазақ газетіне ел астанасы Қызылордаға жан-жақтан жұрттың аузында жүрген өнерпаздарды жинау туралы хабарлама жарияланады. Қарқаралыдан Қалибек Қонысбаев, Орынбор жақтан Серке Қожамқұлов техникумда оқып жүрген жер. Мына Ташкент жақтан Құрманбек Жандарбеков, Семей жақтан Жұмат Шанин режиссер болып келіп. Оның әйелі бірден актриса болды. Ол кезде қыздар театрға жуалмайтын. Оның үстіне Қызылорда жерінде қыздардың мысалы актриса болуына ешқандай рұқсат берілмейді. Кемеңгерұлының Алтын сақина, содан кейін Мұхтар Әуезовтің Еңлік кебек шығармасы дайындала бастады. Осылайша 1926 жылы 13 қаңтарда Қызылорда қаласында қазақтың тұңғыш кәсіби ұлттық театры Мұхтар Әуезовтің Еңлік кебек трагедиясымен ашылады. Енді алғаш кезде
таңсық қой бәрі. Мысалы анау кебекте есенменен кебектің кәдімгі төбелесі бар ғой енді. Найзаласады, не етеді. Сол комментарий беріп отырады. Ой, анау құртты ғой, анау құртты ғой. Білдіретін болды ғой деп. Сол барлығы да өзінің сезімдерін көрермен тиіш отырып тыңдамайды. Сол сезімдерін айтып отырады. Өйткені эмоциясын ашық білдірген көрермен. Театр 1929 жылы Алматыға көшті. 37 жылы Академиялық театр атағы, 61 жылы әйгілі жазушы драматург Мұхтар Әуезовтің есімі беріледі. 25 жылы күзде Филипп Исаевич Голощекин бізге басшы болып келді. Істеген шаруасы Астананы ауыстыру. Сталинге шамасы дәлдеген болу керек. Қу дала. Қу, шаң, бірдеңе, күн. Мұнда ел адам республиканы басқаратын жер емес. Одан көшіректі көндіріп алған болу керек. Астарында сол мына қазақ, анық қазақ арасынан Астананы алып кету мәселесі тұр. Осылайша Голощекиннің басшылығымен 1927 жылы наурызда Қазақстан орталық атқару комитеті мен халық комиссарлар кеңесі Астананы Алматыға көшіру туралы қаулы қабылдайды. Қаулы сол жылы 3 сәуірде Қазақ АКСР кеңесінің 6 съезінде бекітілді. Қызылорда 1925-29 жылдары ел астанасы болып тұрған кезде ізге түскен жүрісінен жаңылған жоқ. Қалғадырынша дами берді. 1938 жылы 15 қаңтарда жеке облыс құрылып, Қызылорда облыс орталығына айналады. Бүгінгі Қызылорда қаласы көркейіп, халқы өсіп, шаруасы ілгерілеп, әрекеттен берекет тапқан аймақ. Қызылорда облысында мемлекет басшымыздың, үкіметтің ерекше қолдауымен ауқымды жұмыстар атқарылып, инвестициялық жаңа жобалар жүзеге асырылуда. Өңірдің барлық негізгі макроэкономикалық көрсеткіштерінің өсімі қамтамасыз етілді. Республикада алдыңғы қатардамыз. Биыл облысымыздың бюджеті 850 миллиард теңгеден асты. 2022 жылдан бері 233%-ға өсті. Ірі өндірістік нысандар іске қосылуда. Қызылорда қазақтың астанасы болғанының 100 жылдық мерейтойы қарсаңында ашылған. Елде жоқ ерекше өндіріс орындарының бірі алтын кірпіш қыш зауыты. Өндіріс процесі толық автоматтандырылған. Экологиялық тұрғыдан да тиімді. Яғни кірпіш басқа зауыттағылардай көмірмен күйдірілмейді. Жаңа технологиялар өндіріс тиімділігін арттырып, өнім сапасын жоғары деңгейде сақтауға мүмкіндік береді. Жылына 90 миллион кірпіш құятын кәсіпорын 70 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосып отырған және бір кәсіпорын Қызылорда нан зауыты. Қызылорда қаласының халқын сапалы әрі арзан өніммен қамтамасыз етіп отыр. Жоба мемлекеттік қолдаудың арқасында жүзеге асқан. Қазір зауыттағы 120 наубай тәулігіне 10 тоннаға жуық нан, 7 түрлі макарон шығарып жатыр. Орта Азиядағы ең ірі қалқымалы шыны зауыты Қызылорда қаласында. Өндіріс 2022 жылы 9 қазанда түссіз мөлдір қалқымалы шынының алғашқы парағын сәтімен шығарды. 2023 жылдың соңына қарай алтын шай, қою сұр және еуросұр сынды түстердің өндірісі басталды. Зауыт жылына 197 мың тонна өнім береді. Соның арқасында ел ішінен бөлек Қызылордадан шыққан шыныны осы күні Польша, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Беларусь және Ресей құрылысшылары пайдаланып жатыр. Соңғы 3 жылда аймақ экономикасына 1 триллион 600 миллиард теңгеге жуық инвестиция тартылды. Биылғы жылы 631 миллиард 400 миллион теңгеден астам инвестиция тарту бойынша жұмыстар жүргізілуде. Биылғы жылдың 8 айында 408 миллиард 200 миллион теңге инвестиция тартылып, жоспардың орындалуы бойынша біздің облысымыз республикада бірінші орындамыз. Қызылорданың 240 мегаваттық жаңа жылу электр орталығы халық биыл қыстан бастап рахатын көргелі отырған инвестициялық мега жоба. Мұнда ақштан жеткен 180 мегаваттық екі газ турбина, Чехиядан шыққан 95 мегаваттық бу турбинасы, Италияның сағатына 120 тонна бу шығаратын екі қазандығы мен Түркияда жасалған сағатына 150 гигакалорий жылу өндіретін 4 қазандық тұр. 240 мегаватт электр энергиясын өндіретін жылу электр орталығының құрылысы аяқталды. Қаламыздағы жылу электр орталығы қосылған кезде біздің облысымызды толық электр энергиямен қамтамасыз етеді. Қаланы жылумен, ыстық сумен қамтамасыз ететін болады. Біз артылған электр энергияларды басқа өңірлерге сатуға мүмкіндік аламыз. Алдағы уақытта біздің
қаламызда үлкен 1100 мегаваттық электр орталығы салынуда. Мемлекет басшымыз Катар еліне жасаған іс-сапар аясында Катардың үлкен инвесторымен біздің Самрук энергия компаниясы келісім-шартқа келді. Оның құны 892 миллиард теңгені құрайтын болады. Қазіргі таңда жобалау жұмыстары басталды. Құрылысы осы жылдың аяғына, келесі жылдың басында басталады деп күтілуде. Бұл жылу электр орталығы 2028 жылдың аяғында іске қосылатын болады. Биыл ұлтымыздың тарихи қазақ атауының қайтарылғанына, Қызылорданың қазақ елінің астанасы болғанына 100 жылдық мерейтойы кең көлемде аталып өтілуде. Мерейлі жыл аясында аймағымызда сәулеті келіскен, әсем әрі заманауи ғимараттар бой көтеруде. 2022 жылдан бастап өңірімізде 200-ге жуық әлеуметтік нысандар салынып, халқымыздың игілігіне берілді. 2023 жылы Астана қаласындағы жасөспірім мен балаларға арналған сана орталығы мен президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы танысу барысында осындай жобаларды аймақтарда да жүзеге асыру бойынша тапсырма берген болатын. Мінекей, сол тапсырма бойынша біздің аймақ басшымыз дереу қолға алып 2025 жылы балалардың игілігі үшін осы Сыр жұлдыздары шығармашылық инновациялық академияны ашып берді. Академия дер кезінде ашылды деп ойлаймын, себебі академияда қосымша білім алғысы келетін дарынды балалар сыр елінде өте көп. Академиядағы 8 үйірмеге күніне 3000 бала келеді. Оқушыларды мұнда қазіргі тіршілігімізге ауадай қажет кәсіптерге баулып жатыр. Мені бағдарламалау, робототехника, әуеден әртүрлі фото, видео түсіру бала кезден қызықтырады. Бұл үйірмеде сонымен қатар болашақ мамандығыма қажетті дағдыларды меңгерудемін. Мысалы, осы 5 тюймдік дронды өз қолмен құрастырып, бағдарламалап, әртүрлі жарыстарда ұшырудамын. Қызылорда қаласында өткізілген облыстық жарыста 2 мәрте бірінші орынға ие болдым және халықаралық чемпионатта жүлделі орын алдым. Қазіргі таңда мен баламалы энергия көздерін зерттеп жатырмын. Әсіресе жел генераторы, яғни механикалық энергиядан электр энергиясын өндіреді. Келесі күн панелі, күн сәулесі арқылы бізде кішкентай жел генераторы жұмыс жасайды. Келесі сутек энергиясы. Осы зерттеу жұмыстарымды болашақта әрі қарай дамытып, еліміздің энергетика саласына үлкен үлесімді қосқым келеді. Қазіргі таңда баламалы энергия көздері қарқынды даму үстінде ешқандай зиян жоқ, өте тиімді энергия болып табылады. Қазақстан шама-шарқынша білім экономикасына көшіп жатқан ел. Мемлекеттің басты құндылығы адам болғанда, адами капиталдың кілті сапалы білім. Қызылорда адам капиталын дамытуға шындап кіріскен. Облыстық физика-математика бағытындағы білім инновация лицейі елімізде Қазақстанда бірінші рет ашылып жатыр. Бұған дейін білім инновация лицейлерінде физика-математика бағытындағы мектеп болған жоқ. Осы Қызылордада ашылып жатыр. Еліміздің 17 өңірінен осы мектепте оқуға қабылдау емтиханына өтінім келіп түсті. Жаратылыстану пәндері физика, химия, биология, информатика, математика ағылшын тілінде жүргізіледі. Мақсатымыз осы бағыттарда оқушылар 10-шы сыныптың соңында advanced placement деген жаңағы дәреже бар, сондай көрсеткіш. Сол дәрежені бітіріп шығу керек. Қызылорда облысы ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасын қарқынды түрде жүзеге асырып жатыр. Ауылдық елді мекендердегі медициналық санитарлық алғашқы көмек көрсету ұйымдардың ғимаратын салу мәселесі толық шешілді. Аудандарда 28 медициналық нысан салынды. Қайтарылған активтер қаражаттың есебінен 4 аудандағы орталық аурухана жанынан қосымша ғимараттар. Қызылорда қаласында 300 орындық көпбейінді аурухана салынып жатыр. Жақын арада 200 орындық перинаталдық орталық, сол жағалауда 500 орындық, қаланың шеткер ауданында 400 орындық емхана құрылысы басталады. Соңғы 2 жылда жергілікті бюджет есебінен 225 су жаңа санитарлық автокөлік алынып, барлық елді мекендегі медициналық ұйымдарға табысталды. Халықтың сұранысымен облыстық медициналық жедел жәрдем станциясы 45 жедел жәрдем көлігімен қамтамасыз етілді. Қызылорда қазақтың астанасы болғанның 100 жылдық мерейтойы қарсаңында, яғни 2025 жылы маусымда Сырдың сол жағалауында 85 жылдық тарихы бар облыстық тарихи өлкетану музейінің заманауи жаңа ғимараты пайдалануға берілді. Жаңа музей арнайы қор сақтау қоймасымен
сандық және мультимедиалық технологиялармен жабдықталған. Қорда қазір 70 мыңнан астам жәдігер бар. Оның 25.120-сы түпнұсқа. Қала қазір мына Дарияның сол жағалауында дамуда. Бұрын біздің Қызылорда қаласында тек 5 қабатты үйлер салынатын болса, қазір заманауи 9 қабатты, 12 қабатты үйлер бой көтеруде. Біз қазір президент саябағының жанында да 15-9 қабатты қазіргі заманауи әдемі көп қабатты үйлердің құрылысын бастадық. Келесі жылдың сәуір айында құрылыс аяқталып ел игілігіне табысталатын болады. Сонымен қатар біздің балдарымызға арналған ботаникалық саябақтың құрылысы қарқынды жүруімізде. Қызылорда қаласында жаңа стадион бой көтерді. УЕФА-ның 4-ші санатты сертификатын алдық. Бұл 11 мың орындық жаңа заманауи нысан. Қадірлі қонақтар, құрметті спорт сүйер қауым. Бүгін Қазақстанның спорт тарихында айтулы күн. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының аймақтарды спорт инфрақұрылымын, оның ішінде стадиондар мен спорт кешендерін салу туралы тапсырмасына сәйкес Қызылорда қаласында жаңа стадион бой көтерді. Елу жылда ел жаңа, 100 жылда қазан. Қызылорда қазақтың астанасы болғалы бергі ғасырға ұласқан тіршілік күресінде төзім мен еңбек, білім мен сенім жеңіпті. Ел жаңарды, қазан толды. Биыл ел астанасын Қызылордаға көшіру туралы тарихи шешімнің қабылданғанына 100 жыл толып отыр. Халқымыздың қазақ деген байырғы атауы да бір ғасыр бұрын қайтарылды. Осы ретте құрылтайдың келесі отырысын сыр бойында кезінде қазақ елінің астанасы болған Қызылорда қаласында өткізуді ұсынамын.